Ей, сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Армани. Бүгінгі видеода, достар, біздер деген челлендж орындайтын боламыз. Менің видеомда алғаш рет Майнкрафттан челлендж болайын деп тұр. Сіздер енді лайктарыңыз басыңыздар, бірінші рет болайын деп тұр. Енді біздер деген кеттік. Ал ендеше менің қасымда інім, амандасып қой. Сәлем, достар. Короче, ініммен бүгін мен челлендж орындайтын боламын. Ендеше кеттік Майнкрафттан. Айтпақшы, достар, бұл қандай челлендж деп ойлайсыңдар? Інім айтсын. Бұл төбеден мініп, артқа шегесің. Енді түсінгендер түсінеді. Короче, біз төбеден мына жаққа секіретін боламыз. Ең бастапқысында біз 30 блоктан кроватқа қарай секіретін боламыз. Ендеше кеттік. Достар, біз бастапқы 30 блоктан кроватқа қарай секіреміз. Неше хпымыз, неше хпымыз кететінін көретін боламыз. Кеттік ал. Хоп. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Короче, в общем, 5 жанымыз аман, қалғандары жоқ. Біріншісі оңай болды, кроваттан өте 30 блоктан кроватқа қарай секіргенде біз өлмейді екенбіз, және бұл пайдалы болды бізге. Енді келесісі, достар, келесісі біздер деген келесісіне тоқталатын болсақ, 50 блок. Ема, 50 блоктан осындай шөпке секіретін боламыз. Ендеше кеттік. Достар, менің інім 50 блоктан секірейін деп жатыр. Мен өзіме телефонымды ініме беремін, ол өзі сөйлеп сіздермен осы түсетін болады. Мен тосамын ғой. Десеге. Достар, біздер деген 50 блоктан жерге қарай шөпке түскенде біз ұтылдық. Бұл 50 блоктан біз не қыла алмайды екенбіз. Бірақ біздер деген, который біздер деген 30 блоктан түскенде біз негізі не хпымыз бір хп болуы да мүмкін еді. Ну, жарайды, келесіне өтейік. Достар, біз жалғастырамыз. Біз деген 100 блок. Ё-моё, 100 блоктан біздер деген осындай слизин сияқты заттардан секіретін боламыз. Бұл оңай болады және хп да кетпейтін шығар. Ендеше жалғастырамыз. Кеттік. Достар, айтпақшы, менің інім сіздерге осы видеода не айтатынын көрейік. Айтшы ал. От кетпен уақыттан басқа деймін. Ё-моё, достар, көрдіңіздер ме? Лайктарыңызды басып ұмытып кетпеңіздер дейді. Осы видеоны қарап отырып сіздер лайктарыңызды басып кетіңіздер. Сіздер үшін мен видео шығарып жатырмын. Ендеше кеттік. Достар, біз жалғастырамыз. Осы жолы мен тағы да ініме берейін. Інім секірсін. Ал кеттік, секір ал. Ё-моё, достар. Біздер бастапқысында өлмедік. Достар, ё-моё. Кеттік, жалғастырамыз. Достар, кешіріңіздер, біздер деген выживаниямен түсу керек едік негізі, бірақ біздер деген творческиймен түсіп қойыппыз. Но ничего, біз творческиймен выживанияның слизынан түскенде бәрібір бір болатын еді. Ал жалғастырамыз. Достар, осы жолы ең экшені болайын деп тұр. 256 блок. Ема, мен мыналардың бәрін өзім санадым. Мынау бірақ ана төбеге дейін 256 блок өзі не қылып бере алады, бірақ біз 256 блоктың сумен мына жаққа түсу керек. Ол челленджді көп адамдар, Dream, ең атақты Майнкрафт ютуберлері түседі. Ондай мен енді мен про емеспін, бірақ сонда да көреміз. Давай, кеттік ал. Достар, кеттік ал, біз төбесіне міндік. Енді мына жерде біз өзіміздің водамызды аламыз. Так, алдым мен. Так, енді ведромен түсетін боламын. Осы видеоға 10 лайк или 20 лайк жинап тастаңыздаршы, өтініш, және 20 жазылушыға өте аз қалды. Кеттік. Ё-моё. Жерге қалай түсеміз? Я! Ё-моё. Достар, біздер деген ё-моё, жерге қарай түсе алмадық. Енді екінші шансты көрейік, кеттік. Достар, екінші шансты көреміз, ал кеттік. Let's go. Ё-моё. Қорқып тұрмын. Давай, давай, давай. Ё-моё. Үлгермейді екенсің басып. Ну, жарайды. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Арман және Соғысқан. Ендеше видео аяқталды. Інім, не дейсің? Енді осыны төсеміз қой. Келесі видеода басқа видеолар түсіретін боламыз Майнкрафттан. Мен енді ұта алмадым. Ол жарайды. Келесі видеода ұтатын боламын. Сіздермен болған мен, Арман. Пока, пока.